Павлодарда сот миллионда пара алды деп айыпталған мемлекеттік кірістер департаментінің бұрынғы басшысы мен оның сыбайластарын кінәсіз деп тапты. Облыстың бас салықшысы Ернұр Байғұрманов пен экономикалық тергеу бөлімінің бастығы Азамат Бейсембаев, бөлім офицері Дәулет Мағзомов бір жыл бұрын қамауға алынған еді. Оларға аса ірі көлемде пара алды деген айып тағылды. Тінту кезінде салықшының үйінен 160 мың доллармен қоса 10 миллион теңге және 9 дана қымбат швейцариялық сағат табылды. Байғұмаровты тұтқындауға өзі ренжітіп алған кәсіпкерлердің бірі себеп болған. Іс материалдарына сәйкес, басшы бизнесменнен төленбеген салықтарын жасыру үшін бума-бума ақша алған көрінеді, бірақ қолына тиген бойда берген уәдесін орындамапты. Сөйтіп кәсіпкер салықшы мен оның сыбайластарын құзырлы органға ұстап берген. Істі қараған сот айыпталушылардың кінәлі екені туралы айғақтарды заңсыз деп тауып, үшеуі де ақталып шықты.